Өскемен, Семей және Аягөз қалаларының қызыл аймаққа енуіне байланысты 23 сәуір мен 3 мамыр аралығында қатаң шектеу шаралары енгізіледі. Бүгін қалалық ақпараттық орталығында қала әкімінің орынбасары Айдар Садырбаев пен Семей қаласының бас санитарлық дәрігері Берік Тілебалдиннің қатысуымен онлайн брифинг өтті. Онда Шығыс Қазақстан облысы бас санитарлық дәрігерінің ертеңгі күннен бастап күшіне енетін қаулысы түсіндірілді. 23 сәуір мен 3 мамыр аралығында COVID-19 коронавирустық инфекциясы жоғары өңірлерде қатан шектеу шаралары енгізіледі. Арасында Семей қаласы да бар. Бүгін облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысын түсіндіру бойынша онлайн брифинг өтті. Естеріңізге сала кетейік, құжат ертеңнен бастап күшіне енеді. Санитарлық талаптар бірінші кезекте адамдар көп жиналатын орындарда күшейтіледі. Оған базар, сауда үйлері, ойын-сауық орталықтары енді. Ас беріп, жаппай отбасылық іс-шараларды өткізуге де болмайды. Караоке және түнгі клубтардың жұмысына мүлдем тыйым салынады. Ертеңнен бастап, 23 сәуірден бастап, біздің ең үлкен сауда орындары базарлардан бастасақ, далада тұрған ашық базарлар, тамақ сататын, өндірістік товарлар сататын базарлар күнделікті жұмыстарын бұрынғыдай жалғастыра береді. Тек қана сенбі күні кешкі сағат 17-ге дейін жұмыс істейтін болады да, жексенбі күні жабылатын болады. Ал жабық базарлар, онда тамақ сататындар, өндіріс товарлар сататындар да, сенбі, жексенбі күні жұмыстарын тоқтататын болады. Қала мектептерінің оқушылары арасында аурушаңдық бойынша статистика көңіл көншітпейді деп атап өтті қала әкімінің орынбасары Айдар Садырбаев. Тағы 2 білім ордасы карантинге жабылды. Бұл нөмірі 19-шы және 33-шы мектептер. Нәтижесінде қаланың 18 мектебі қайтадан толық қашықтан оқуға көшті. Ең көп жұқтыру 5-8 сынып оқушылары арасында байқалады. 1-4 сынып арасында инфекцияны оқушылардың 30% жұқтырған. Ал 9-11 сынып оқушыларының арасында көрсеткіш 18% құрайды. Ертеңнен бастап білім беру жүйесі қашықтан оқыту форматына ауыстырылады. Бүгінгі күні оқушылар мен мұғалімдер арасында ПТР-дің оң нәтижелері анықталған мектептерде барлық дезинфекциялық шаралар жүргізілді. Қашықтан оқыту форматына көшу арқылы мектептер карантинге жабылды. Брифингте әзірге теміржол және әуе қатынастары үшін ПТР сынамаларының анықтамалары талап етілмейтінін атап өтті. Шығыс Қазақстан облысының шығу жолдарында санитарлық бекеттер орнатылады. Коронавирустық инфекцияның таралуы қаупы барынша азайту үшін ұшақпен және пойызбен Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларынан келген жолаушылардың температуралары өлшенетін болады. Бақытгүл Қази, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы.